Өткен 5 айдың қорытындысымен макроэкономикалық көрсеткіштер бойынша облыста өсім байқалады. Тек мұнай көлемінің жоспарлы түрде қысқару өнеркәсіп өндірісінің төмендеуіне әсер еткен. Облыс әкімінің орынбасары Мархабат Жайымбетовтің төрағалығымен өткен мәжілісте аймақтың экономикалық әлеуеті мен облыс бюджетінің игерілуі талқыланды. Алғашқы 5 айда өңдеу өнеркәсібінің көлемі 2,3%-ға артқан, дегенмен бірқатар салада өндіріс көлемі қысқарған. Мәселен, жеңіл өнеркәсіп саласы 44,7%-ға, машина жасау саласы 21,5%-ға, құрылыс материалдарын өндіру 3%-ға төмендеген. Өз кезегінде облыс әкімінің орынбасары Мархабат Жайымбетов жауаптыларға аталған салалар бойынша бірінші жартыжылдықтың қорытындысымен оң нәтижеге қол жеткізуді тапсырды. Сондай-ақ жиында облыс бюджетінің игерілуі талқыланды. Аудан әкімдері мен жауапты басқарма басшылары бюджет қаражатын игеру бағытын атқарып жатқан жұмыстарын баяндады. Қазіргі таңда облыс бойынша шығындар жоспары 83%-ға орындалған. 5 айдың нәтижесі бойынша біз 3-ші орындамыз республика бойынша. Ол дұрыс нәтиже деп ойлаймыз. Макро көрсеткіштеріміздің бәрін жөндеп алайық. Енді 3-ші орыннан түспей тұрсақ, өте бір жақсы бізге бір үлес болар еді.